Армысыз қадырлы көрермен, Жетісу арнасының эфирінде карантин хабары. Бүгінгі қонағымыз онлайн сұхбатта. Әнші өздеріңіздің сүйікті де сүйкімді қыздарыңыз Мақпал Диханбайқызы. Мақпал ханым, амансыз ба? Армысыздар қадырлы, Жетісу арнасының көрермендері. Қалдарыңыз қалай? Айбек мырза, сізді көрген мен сонда қуаныштымын. Біз де аман есен, біз мынау төрт қабырғаға қамалып қалып, осындай сұхбатқа шығуға мәжбүр болдық. Қазір барлық сала солай болып кетті ғой. Қалай күн көріп жатырсыздар? Жұмыс қалай жүріп жатыр? Аллаға шүкір, бәрі жақсы. Ең бастысы сол дені сау болса, басқа нәрсе болады ғой енді. Жақсымыз қазір енді мына пандемия болғалы, мына онлайнға да балалар сабақ оқуға үйренді, өзімізде үйрендік. Енді өзім жеке шығармашылығымда енді қазір осы онлайн өзім бақалдан сабақтарымды беріп, онлайн өзім курстарымды жүргізіп отырмын. Бір жағы жақсы болды ма деп те ойлаймын. Үйде балалардың жанында отырып, жұмысты да қызметті де атқарып жатырмын дейсіз ғой. Иә, дұрыс айтасыз. Енді мен енді кішкентай қасарым, құдай берсе, келесі январдың 31-де бір жасқа толады. Сол енді баламен отырғаннан кейін менің өзім өте бір ыңғайлы болды ма деп ойлаймын. Дәл қазір балалар қайда, шуылы естілмей тұр ғой. Енді бүгін сіздер сұхбатқа шақырғаннан кейін балаларды бөлек бөлмеге отырғыздым. Тыныштық беріңіздер, қалыптан ұят болады деп. Жақсы. Шығармашылығыңызда не жаңалық? Мынау көрермендерді немен қуантасыз? Көрермен сізді сағынып, сіз көрерменді сағынып қалған шығарсыздар. Әрине. Енді пандемия болмай тұрғанда енді біз көптеген концерттерге, сұхбаттарға барып, одан ұзату тойларымызға барып, қыздарымызды ұзатып жүрген. Бірақ енді қазір енді мына елдегі жағдайға, дүниежүзінде болып жатыр ғой, біздің елде ғана емес, осы жағдайға байланысты қазір былтыр енді мен өзімнің өнер мектебімді ашсам, вокал студиямды ашсам ба деп ойлағанмын. Шәкірт тәрбиелеу мақсатында енді сол жұмыстарым осы карантинге байланысты тоқтап қалды. Бірақ енді мен өзім соның бір жолын тауып қазір онлайн, қазір осы телефоннан ақ сабақ беріп отыр маған шәкірттеріме. Және өнегелі отбасы болам десең деген айдарда өзімнің авторлық осы қазақ әйелдеріне арналған отбасы психологиясын жете зерттеп, қазақ әйелдеріне бір кішкене болса да дем беріп, мотивация беріп жатқан жағдайында сол бағытта жұмыс істеп жатырмын қазір. Қазір байқаймыз, осы әлеуметтік желінің бетінде барлығы психолог, барлығы ақыл айтып, барлығы бір бизнестің жолын көрсету деген көбейіп кетті. Мұның барлығының ар жағында сол арқылы бір күнкөріс, ақша табу жатыр ма? Жоқ, шынымен біздің қазақ әйелдері, қазақ жігіттері соған мұқтаж ба? Былай ғой, енді қазір енді менің онлайн вокалдан сабақ беруім бұл енді сұраныстан туған нәрсе. Көп кісілер айтты, қашан сіз өзіңіздің вокал студияңызды ашасыз, қашан шәкірт тәрбиелейсіз деген. Енді бір жағы өзім даму үстінде болу үшін де бұл енді менің сүйікті жұмысым. Ал енді екінші бір жаңадан бастап жатқан жобам бұл қазіргі таңда не көп, мен мысалы ұзату тойларға барамын, сол жерге барған кезде сол ұзатылып жатқан қыздар, үйленіп жатқан жастар бір жылға жетпей бәрі көп ажырасып кетіп жатыр да. Мен таңғаламын, бұл неден болып жатыр. Енді өзім келін болып келді, үлкен әулетке бір 10 жыл болып қалды ғой, міне үш баланың анасымын. Содан мен өзім ойлана келе осы бір отбасы психологиясын осы біздің мектепте де, жалпы университетте де оқытпайды, не отбасы өмірге дайындықты ше. Соған байланысты енді мен өзімнің енді өзім осы келіндік мектепке өтіп келе жатырмын, осында қолға алып қазір жұмыс жасап жатырмын. Енді бұны мен бір ақша табу мақсатында емес, аллаға шүкір жолдасымның да
табатын табысы жетеді, оған бір қаржылай мұқтаждар жоқ ондай. Мен өзім жеке шығармашылығымнан да өзімнің табыстарыммен де қазір жеке баға сабақ өтіп, марафон өтіп, одан да мен қаржы тауып отырмын ғой. Жетеді, бірақ енді мен өзім осы Құдай осы біз мемлекетіміздің іргесі дұрыс қалыптасу үшін осы бала тәрбиесін сол құрсақтан бастап берейік, әйелдерге сол қателесіп жатқан болса ойларын өзгертсін, сол жақсы өмір сүруге деген бір не ғой енді күш жігер беріп мотивация беру мақсатында ұйымдастырып отырмын. Енді оны мен қазір тегін де өткізіп жатырмын, тегін жүргізіп жатырмын. Одан бір қаржы тауып, ақша тауып ондай мақсат емес. Бәрекелді, ісіңізге береке берсін. Енді осы бағытта кетіп қалып, әнді тастап кетіп жүрмеңіз. Жоқ, енді ол өнер бір жағы менің, өнер болса бір жағы менің отбасым ғой. Осы өнерім мен отбасымды мен бірге алып жүрген адам, сол себептен қай жерде болмасын, осы адам өзінің сүйікті ісі мен отбасын бірге алып жүру керек. Сол жағынан ақсамау керек. Болашақта жақсы қартаямыз, болашақта еліміздің болашағы жарқын болсын десек, балаларымыз білімді болсын десек, біз енді өзім білдім деп отыра бермей, өзгемен де бөлісіп, сол білген нәрсемен бөлісіп, иә бөлісіп. Өйткені біз енді атырабетінде қазақ ұлттық университетінде өзім оқып жүрген кезде біздің Талас Омарбеков сияқты мықты мықты профессор ағаларымыз бізге айтатын, сендер қазақтың қара шаңырағында отырсыңдар, болашақта сендер идеологияны қалыптастыратын сендерсіңдер деп бізге сондай бір рух беретін. Енді білмеймін, мен ұстаздарымыздың да бір еңбегін ақтауымыз керек қой деп ойлаймын. Енді ұлт алдында, ұрпақ алдында. Ай, бәрекелді. Тек қана өнер жолында. Әншілеріміздің бәрі сіз сияқты болса, біз ешқашан ұтылмаймыз. Байқаймын, алдыңызда микрофон тұр, қатты дайындалған сияқтысыз. Соған қарағанда әншірқаймыз ау. Иә. Иә, әншірқайық онда. Енді не дейді, сұхбатқа шақырған кезде бәріңізді ән айтып берсеңіз деп сұрайды. Енді әрине ол әнсіз, не дейді, нан болса ән болады дейді ғой. Иә. Сол енді әнімізді шырқап қалыптың алдында күліп жарқырап жүре берейік. Әрине. Ай, бәрекелді. Халығаны қалып қартас көрді. Ажарың атқан таңдай ашық екен, нұрлы екен екі ай көзің жақын ашқандай, анаңнан сен ау тапқан айналайын күлім көз оймаға ауыз жазы Ай, бәрекелді, рахмет. Мақпал ханым, енді карантин әлі де бар ғой, жоқ емес бізде. Бірақ шектеу шаралары кішкене жеңілдетілді. Бірінші толқында сақтық шараларын қалай жасадыңыз? Халықпен бөлісе отырыңыз, халыққа айтарыңыз болса дәл қазіргі уақытта? Дұрыс айтасыз. Бұл тренді, енді осы бірінші қатаң карантин жарияланды ғой пандемияға байланысты. Енді карантин деген сөзді бұрын естігеніміз болмаса, біз білмейді екен. Осы коронавирус көршілерімізден шықты деген кезде аяқ қолымыз дірілдеп, осы қорқып, сол бізге жұқ кетсе, біз осы бір бала шағамызбен бір
бір сұмдық жағдай болатын секілді, сондай үйден шықпай, я магазинге барсақ, маскы қолымызға, кәдімгі перчатка, қолғап киіп, солай енді сондай неғылып та, енді не дейді, қорқыныш, қорғанып солай жүрдік. Бірақ осы карантин аяқталып, бір не берді ғой, бір не дейді, кәдімгі қалыпты өмірге қайта, қалыпты өмірге кіре бастаған кезде біз отбасымызбен ауырдық. Мен ана кішкентай баламды поликлиникаға апарғанбыз, сол поликлиникада адам көп, сол жерге енді білмеймін, біз маска киіп сақтық шараларды сақтадық, шыққаннан кейін де қолымызды залалсыздандырып деген сияқты. Бірақ үйге келгеннен кейін, енді мен емізулі ана болғаннан кейін иммунитетім мүмкін түсіп кеткен шығар, келгеннен кейін бір 3-4 күннен кейін бір аптама өте қатты ауырдым, температура болып, аяқ қолым сынып кете сақтап, осы сүйектерім осы қатысап, сондай. Жолдасым басында мен ойладым, енді суық тиіп ауырып қалдым деп, кейін дән сезбей қалған кезде барып білдім, сол коронавирустың белгісі дән сезбей қалады дегенде. Енді мен ондай өмір ауырттырмегенмін, сол мен ауырғаннан кейін кішкентай қызым ауырды, одан кейін балаларым ауырды, содан кейін жолдасым ауырды. Жолдасымдікі енді мүлдем не болды, енді өте, енді қалай дейді, кішкене ауыр болды. Өйткені бір 10 күндей ма қатты, бір 7-8 ға температурасы мүлдем түспей қойды. Сол енді антибиотик ішті, сол ципралетті ішіп, әйтеуір сонымен кішкене бет бері қарады. Сол бәріміз дәнсізбей қалдық үйде, қорықтық, енді бұл дәнсізбей қалған деген жаман екен, бұл қалай болады, енді біз естіп қаламыз ба деп. Енді Құдайға шүкір, тәуба, кейін бәрі қалпына келді, қазір бәрі жақсы. Енді ауырған адамда антитела қалыптасады дейді ғалымдар. Енді сонда да сақтық шараларын сақтап жүргеніміз абзал ғой, өйткені кім біледі, ол біздің иммунитетіміз төмен болып жатса, тағы ауырып қалып жатып, өкпеміз мысалы тыныс алу аппараттары да табылмай қалып жатты, сондай жағдайға ұшырап қалмас үшін әрине сақтық шараларын сақтау керек. Өйткені сол біз ауырып аптекадан сол дәрілерімізді, мен коронавирус басталады деген кезде антибиотик, сондай не дейді, ана парацетамол деген сияқты дәрілердің бәрін алып, бәрін дайындап қойған болатынбыз. Сол біз ауырып жатқан кезде бүткіл аптекада не парацетамол, не антибиотик, бүткіл дәрілер жоқ болды. Сол қайта ерте қамданғанымыз дұрыс болды дедім. Кім біледі, енді температурамыз жолдасым түспей сондай қатты ауырғанда өкпесіне кетіп қалар ма еді, Құдай өзі сақтасын. Көп қонаққа да бармайтын болдық, көп қонақта шақырмайтын болдық, тек ата аналарымыз, сол 2-3 адам шақырамыз, шақырсақ енді көбінесе сол кішкентай баламен мен көп жерге бармауға тырысамын, үйде сол тазалығында жақсы тамақтанып, солай енді салауатты өмір салтын ұстанып, өзімнің жеке бокалымнан сабақтарымды өтіп, балаларыма қарап осылай үйде отырмаған. Енді той тоқтады, бұған дейін тойға баратын едік, содан кейін барлығы шектеулі болып қалды. Карантин бірақ күнде елдің барлығы жабылып, бір ғана вирус бізге өмір сүру салтымызды, құндылықтарымызды өзгертіп жіберді. Сіз осы уақытта көзқарасыңыз қалай өзгерді? Өмірге деген, айналаға деген? Енді шыны керек, бұрын біз әр нәрсені сұрап қойып, әр нәрсенің бір қадір қасиетін білмей солай жүрсек, осы бір пандемия болып, бүкіл дүние жүзінде болған нәрсе біздің де осы елімізге келіп, бәріміз бір Құдайды ұмытқан адамдар Алланы есіне алып тәуелбесіне келді ғой деп ойлаймын. Бір сәт мысалы тойдың өзі де ысырапшылық болып кеткен, иә, 500-600 адамға той жасап, дастарханда қаншама тамақта төгіліп жататын, сол кезде мен субханалла субханалла, алла алла, мынандай мына болмайды ғой, нанның тамақтың бәрі сырап болып төгіліп жатыр, осының бір кесірі еді ғой деп. Осы мен өзім жай қарапайым үйде қоқыс тастауға далаға шықсам да нанның бәрі жерде төгіліп жататын еді, шашылып жататын еді. Мен сол тез бірден жинап сол жерден нанды кәдімгідей бар біліп, бұл нанды басқан деген бұл жаман болады деп, сол кезде іштей өзім денем тітіркенетін еді да, осы дүниелерді көрген кезде.
студентке қыздарымыз да қалай болса солай тырнақтарын жасап кірпіктерін жасап енді мүлдем енді міндеттейді неше түрлі уколдарды салдырып сән саласына келсек те қай саласына келсек те сондай бір бәрінің бір шегінен шыққан немесе шегінен шығып кетеді адамдар енді енді осыны реттеп бір уақ адамдардың ойланып өздерінің болашақта былай жасамау керек екендігіне де бір алладан бізге бір ескерту келді ғой деп ойладым енді жаңа мына онлайн вокалдан сабақ беріп жатырмын дедіңіз бұл қалай болмақ жоқ енді мысалы менің көп вокалдан сабақ алып жатқан кісілер атыраудан ақтөбеден қостанайдан да шымкенттен мысалы республика бойынша беріп жатыр екенсіз ғой иә иә онлайнның бір пайдасы сол енді мен еш уақытта ойламаған ондай сабақ беремін деп ше енді мен өзімнің класымды ашсам тек қана осы алматы бойынша ғана осы жақын жерде тұратын балаларға ғана беретін шығар асып кетсе иә беретін шығармын енді қазір онлайн WhatsApp-тың видеосынан болмаса зумнан кіріп осылай сабағымды бере беремін ешқандай ол кісілер келіп уақытын жоғалту керегі жоқ кез келген уақытта қазір көбі енді онлайн үйінде мұғалімдер бар үйінде сол декретте отырған аналар бар болмаса қазір сабаққа бармай жатқан балалар бар солар істен кейін осылай қосылып жарты сағат 40 минуттан сабақ өтеді 4-5 адамға күніне жақсы жақсы нәтиже болып жатыр құдайға шүкір мықты дауысы бар кісілер қазір өздерінің осы бір екінші қабілеттерін ашып жатыр өздері білмейді енді сол жаңа оқуын оқып тоқуын тоқымаған үйде отырып бірақ енді жаңа табиғи дауысы бар біздің көрермендеріміз бар шығар арасында сізден бір екі кеңес дауыс күтіміне я болмаса ән айтуына айта кетейік тегін шығар бұл негізі біз ән айту үшін біз тамақпен айтпаймыз кеудеге түсіріп айтпаймыз біз тамағымызды қыспауымыз керек иә енді консерваторияда бізге мұғалімдеріміз солай үйреткен біздің ішімізде диафрагмамыз орналасқан күн секілді міне біз дұрыс демалған кезде ол төмен қарай түседі демді шығарған кезде ол өзінің орнына келеді біз яғни әнді осы ішімізбен айтамыз осы позицияда айтуымыз керек дұрыс демалып яғни кулис деген секілді демді алып қабырғаның астына сол арқылы біз әнді айтамыз осындай жаттығулар жасауымыз керек және әнді айтқан кезде біз таңдайымызды көтеріп айтуымыз керек әрбір дыбыс дұрыс шығу үшін құлаққа жағымды болу үшін объемный шығу үшін осындай жаттығуларды енді ән айтудың негізгі несі ол дентірек дұрыс болған сайын адамның дыханиясы дұрыс болса сол енді кеудеге алмау керек қой көп адамдардың қателігі мына кеудеге алады да мойнына тастап алады тамақ пісіп та связкаға түсіреді да бәрін қысады содан кейін ән айтқан кезде сөзін ұмытып дауысын қысып бір ән айтқаннан кейін беті қайтып жатады да сол себептен енді әр нәрсені өзінің иә үйрену керек та әрине сөзімізге дәлел болсын тағы да бір ән айтайық сіздің дыбыстарды қалай алғаныңызды қалай анық шығарып тұрғандарыңызға біз мына жерде куә болайық әнмен дәлелдейік иә көбі мақпал сізді осы ауылым клипінен кейін бе мынау қазақы көйлек пен домбырамен ол жерде жүргеннен кейін сізді дәстүрлі әнші екен деп ойлайды иә бірақ сіздің бағыт бірақ мен қазір айта кетейін негізі мен бұл өнер жолына осы қайрат байбосынов ағамыз мен қазгуда 3-ші курс оқып жүрген кезде мені шақырды бірақ енді ол кісі мен дәстүрлі әнші ғой бірақ мені сол консерваторияға шақырып дауысын тыңдап көрген кезде ол кісі айтты сен сенің дауысың домбырадағы айтатын әнге арналмаған дауыс сен классикалық бағытта ән айтуың керексің деп классикалық вокалдан сабақ беретін қанат құлымжанов деген ағамызға еріп барып сол жерде тұрады вокалдан міне классикалық бағыт бойынша бибігүл апаларымыз иә роза бағланова апаларымыз секілді сондай бағыттағы ән сенің дауысың сондай дейді маған солай бағыт берді енді дәстүрлі әндерді мен тыңдап сол ізбен келе жатырмын бірақ мен енді көп енді домбырамен айтып қалса дәстүрлі әнші екен деп мені көп ойлайды бірақ енді мен осы классикалық бағытта қандай ән тыңдаймыз мына көкенбайсыз деген әнді орындап берейін әй бәрекелді
сол консерваторияда мұғалімдеріміз маған үйретті аузымды осындай әндерге қойған бағана сендер дау тартасыз сияқты әнді орындадың ба жақсы көгішімен жамалып шешек тағылып келді көктем шұпардай самалы тербетіп даланы сүйді беттен шаншу жыр тамаша тояр ма көз қараса торғын көптің қиық тұрайдыр қиын тоймайды көз қараса армасаң көктем аңсадық көктен аңсады тауда далада тамаша арала гүл болды жайна бұлбұл бол сайра толтырды бақыт жүрекке сайрады жайна әй бәрекелді тамаша Мақпал, әріптестеріңіздің барлығы әлеуметтік желіде, инста парақшаларында, я болмаса фейсбук парақшаларында өздерінің бір сағаттық, бір жарым сағаттық концерттерін беріп жатты. Не? Карантин уақытында. Сіз концерт бердіңіз бе? Беретін ойыңыз бар ма алды? Сол жайлы ойланбақ мүшіні керек. Енді қазір әлеуметтік желінің бетінен көріп атырмын. Онлайн концерт берем деген сияқты. Кім біледі енді тыңдарман тарапынан сұраныс болатса. Концертімді беруге дайынмын, мен әрқашан дайынмын. Шығармашылық, өз шығармашылығыңыз қалай болып жатыр? Жаңа әндер жазылып жатыр ма? Жоқ, қазіргі жағдайға байланысты барлығы тоқырауда тоқтап тұр ма? Жоқ, жоқ. Енді қазір осы бұрындары мен эстрада алған дерді көп айтып жүрген болатынмын. Бірақ мен осы білмеймін, сол отбасылы болғаннан кейін осы кішкене ақыл толысты ма білмеймін, сол бұрынғы бибігүл апаларымыздың костюмі секілді алып және өзімнің репертуарымда сол осы классикалық бағытта қалыптастыруым керек екендігін түсініп осы бағытта енді бұрын осы дайындаған әндерімді құдай берсе аранжировкаларын жақсылап жасап дәрлеуін жасап енді үлкен сахнаға сондай бір жақсы бір деммен шығамын ғой деп ойлаймын өйткені жасандылық бұл даңқты доңғыр эстрадалық өнерлік қазір шаршады фонограммадан шаршады кімнің қазір табиғи таланты бар кімнің мысалы кім осы шын таланты бар адамдар сахнада қалу керек деп ойлаймын енді қазір фонограмманы да қазір шектеп жатыр дұрыс деп ойлаймын содан кейін сол біздің менталитетімізге сай келмейтін клиптерді эфирге шығарып алу керек деп ойлаймын осының бәріне бір фильтр керек қазір болашақта енді осы бағытта да қазір үйде бекер отырмай өзімнің қазір клавишімді күнделікті дауысымды консерваторияда қалай дайындалдым солай дайындалып осы әндерімді қазір былай айтамын деген сияқты оның костюмі былай болады мынандай сахнаға былай шығуым керек деген сияқты енді мен өзімнің фантазиямды өзімнің идеяларым бар ғой соны қазір жасап соны ойларымды түсіріп жатырмын өте жақсы ісіңізге сәттілік тілейміз үйдегі ұлдардың оқуы қалай болып жатыр жақсы енді біздің екі тұңғышымыз жолдасым енді өздеріңіз білесіздер мына нақты ғылым саласының адамы ғой физик математик иә сол секілді әкесіне тартады деген енді әкесіне балаларым мен екі үлкен ұлым тоғышымыз енді әкесіне тартып сол өзінің сол 3 жасынан бастап өзі белгілі бар ғой сол математикаға деген қызығушылығы сол енді бастауыш сыныптан бастап сол мына жәутіков атындағы физика математика республикалық физмат бар ғой иә математика мектебі гимназия осы физика математиканы тереңдетіп өтетін алгоритм деген мектеп ашқан болатын мектепте оқиды екеуі де тағы математикаға қосымшаға барады болашақта енді осы математиканы жақсылап оқып сол мәскеудегі мәскеу университетіне сол математика бойынша оқитын шығар деп отырмыз өйткені қабілеттері сондай қабілеті сол математикалық есептерді жүріп сол енді баланың қабілеті қай жаққа бар сол жаққа қарай бейімдеу негізгі мақсат сол себептен енді балалар таңертеңнен кешке дейін енді қазір ақылы мектептер жұмыс жасап жатыр ғой балаларымыз сол ақылы мектепте оқығандықтан
бір сыныпта 15 бала оқиды, қазір екеуі де мектепке барады. Үшеуіне тағы қосымша қалдырады олар. Енді білмеймін, екінші жолым енді бір жағы кішкене өзіме де тартқан. Имашым әнді де айтады, математиканы да жақсы, енді әкінші жағы да жаңағыны тартқан. Енді білмеймін, енді мына қызымды құдай бұйыртса не қылып отырмын, дәрігер болсын деп. Биылғы жылы сондай болды ғой, бір дәрігерлер осы шыны керек пандемия кезінде бір нағыз шайқас не дейді майданның алдында алдыңғы шепте жүрді ғой. Иә алдыңғы шепте жүрді. Сол себептен мен қызымды айтам педиатр болшы, қазірден бастап қызым педиатр болсын деп. Өйткені енді қыз бала дәрігер болса, педиатр болса кейін балаларына өзі дәрігер қарайды. Бір жағы балаға өте жақсы жұмыс істеп отырмын. Енді өнер жолы кішкене қиындау ғой. Мен сияқты енді кішкене пысық болып сөйтіп енді екі жақта бірдей рұқсат алса, әрине оған енді оған біраз енді шеберлік керек қой. Отбасында өнерде алып жүру үшін тамаша. Мақпал, байқаймыз карантинде үйде отырып ішіңіз бір толып қалған сияқты, бүгін бір ақтарылып жатырсыз. Бізге сұхбатқа... Мен өзім сондай ашық жарқын адаммын, кез келген адаммен ашық жарқын, не дейді, шын жүрегіммен сұхбаттасатын адаммын. Сол себептен көп ойлайтын мені бір іші толып отырған адам екен. Жоқ, мен енді үйде көп оқимын, көп жазамын, себептен де шығамын, айтатын нәрселерім ішіне көп шығады. Әзілдеп жатқанымызға, бізге сұхбатқа келісім беріп дәл қазір емен жарқын отырып ішіңіздегінің барлығын түгел айтып көрермендерімізге жеткізіп жатқаныңызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Тәуелсіздік мерекесі құтты болсын. Күні кеше ғана өткен барша ағайынды осы тәуелсіздік мерекесімен құттықтап, айтар жылы лебіздеріңіз болса, мархабат. Ал енді қадірлі отандастар, қадірлі жерлестер, сіздерді мерекемізбен сіздерді құттықтаймын. Еліміз осындай тыныш болсын, көк туымды желбірей берсін, отбасы бақытты ғұмыр кешсін, балаларымыздың болашағы жарқын болсын, жақсы білім алсын. Енді осы алдыңғы шепте жүрген дәрігерлеріміз, журналистеріміз, бақ өкілдері барлықтарыңызға тек қана жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз, жақсылық болсын. Енді мына 2021-де енді 2021-ші жылды енді біз осы пандемия сонымен кетсін, коронавирус сонымен кетсін, жақсылық болсын. Әрқашан осылай жақсы сұхбаттар бола берсін. Айтқаныңыз келсін, үлкен рахмет. Ар жақтан үлкен кісінің дауысы шығып жатыр, бізде сізді көп ұстамайық, сол жаққа барыңыз. Сәлем айтыңыз бәріне, амандықта жүздесейік. Мақпал, келесі кездескенше. Сау болыңыз. Жақсы, аман болыңыздар. Қадірлі көрермен, бүгінгі сұхбат барысында біздің байланысымыздың нашарлығынан мен баршаңыздан кешірім сұраймын. Бұл онлайн сұхбат, карантин хабары. Ал бізбен сұхбатта болған әнші қыздарыңыз Мақпал Диханбайқызы болған. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.